Көліктің қосалқы бөлшектерін аламыз. Көліктің қосалқы бөлшектерін аламыз. Келіңіздер, келіңіздер. Енді менің қолымнан саудагер шықпайтын көрініп тұр. Өйткені ешкім әлі жанымызға жақындаған жоқ. Жалпы Жамбыл аға, сіз осы жерде көліктің қосалқы бөлшектерін сатасыз. Және 5 бірдей кітаптың авторысыз. Әрі жаттықтырушы. Осының барлығын уақытты қайдан тауып жатырсыз? Еңбек етсе, негізі менің бір парақшамда бар. Біздің қазақтың қанында палуандық пен ақындық бірге біткен, туа біткен. Енді қандай ақын екенімді білмеймін, бірақ енді қандай палуан екенімді көрсеттім спорт залынан. Енді іздеді осы арада отырып, адам келмей қалса, жаңа ойды ұстап отырамын да қайтадан сауда жасап. Жалпы бұл бір күндік жоспарыңызды айтып беріңізші маған. Азанда үйден шықтыңыз. Үйден шығам азанда. Содан осында келемін жұмысқа. Ертең сағат 7:30-8:00 осында боламын. Осы жерде 6-ға дейін. Кейін кешкі сағат 7-ден 9-ға дейін жаттықтыруым бар. Балаларды жаттықтырамын. Сосын үйге шашып барамыз. Ондарда үйде болдыңыз. Аха. Сонда менің қойғым келіп тұрған сұрақ, шығармашылыққа қай кезде уақыт тауып жатырсыз? Жалпы тауға барып, жаңағы шабытын табиғаттан іздеп жүрген ақындарымыз. Сіз шабытыңыз қайдан іздейсіз? Қалай уақыт бөлесіз? Енді мен кеш бастадым. Көп ізденемін. Ортасында отырып мінекей оқимын. Ең мақты ақындарды оқимын. Содан ойды содан кейін таңғы сағат бір төрттерде бір өз оянасың. Ол кезде бір жақсы өлең туады. Сол кезде жазып. Еңбегіңіз жана берсін. Құрметті көрермендер, сонымен бүгін біздің кейіпкеріміз ақын, кәсіпкер, саудагер, жаттықтырушы Жамбыл Әміребеков. Жамбыл Әміребековтің бір басына бірнеше өнер тоғысқан. Кәсіптен бөлек спорт саласында да жетістігі көп. Самбо күресінен 4 мәрте Қазақстан чемпионы атанған. Қазір жаттықтырушы болып, шәкірт тәрбиелеп жүр. Бірінші әртіс жасалу үшін сұрақпат алу керек. Мен бүйтіп бара салмаймын болған. Сол үшін бірінші салмағын аударамын бері қарай. Қараңдар, күресіп алдайын міне. Ары қарай кетіп қалды, ары қарай кетіп қалды. Ұстадым. Қолын байлап алдым. Ары қарай удержание, удержание. Болевойды. Спортшы адам көп жағдайда сөзге шорқақтау келетіні бар. Ал Жамбыл атасындай өлең сөзге келгенде іркілмейді. Оның шығармашылығын елге танымал қаламгерлер де мойындаған. Сол әлеуметтік желіде өлеңін оқып, қатты риза болдым. Кейін таныса келе, жаңағы негізгі спортты кәсіп еткен, басқа салада жүрген кейін білдім. Бірақ өлеңі өте керемет. Жаңағы мысалы кәнігі ақындардың өзінің айталмаған теңеулері, немесе бір ой иірімдері, сосын сөз саптауы, кәнігі өзі бір қорғасында құйылып түсіп жатады. Ешқандай жасандылығы жоқ. Мен ойлаймын, ол кісі көп өзгертпейді ау деймін. Сосын жаңағы өте шабытты, қызуғанды, бүкіл болымысымен поэзияны түсінетін, жырлай білетін ақынды. Әдетте шығармашылық адамдары күзде ерекше тебіренеді. Қалам иесіне Алматының әсем табиғаты да ерекше шабыт береді. Жыр сұраған бізге кейіпкеріміз күз атты өлеңін тарту етті. Аяқ қайың ренжіме, сүйегі сәл қатайған күрең күнге, сенен бұрын сағынып сарғайсам да тағдырымды таптаған зөңгімде, кермекдем кейде тамса кірпігімнен, жасырам жанарымды жыртыңылген. Өрмінез Алатаудың оянамын, таңатпай жүрегінің бүлкілінен. Сенбедің сары түсті сағынышым, жанымның ұғасың ба жарылысын, әлсіз жанған үміттің жанарында жаралған жан екенмін жаны үшін. Кейден алып, уақытқа асықпаған, сүйкімді сені көріп жасып қалам. Ерінін шығарған салқын күзгі, нәзік жаным қалайша ғашық болған, ұртына шық толтырған, оймақ ерін су бүркіп, бір шүгіңмен ойнап едім, бұлығы бірін жарған бұтағыңда, бұртиған балалығым қайда менің.